Үш айға ойыннан аластатылған Манчестер Ситидің жартылай қорғаушысы Яя Туре алаңға шыға сала қарсыластарын қатты састырды. Сәт өткен ойыннан кейін жартылай қорғаушы өзінің алаңға қайта оралғанына қуанышты екендігін білдірді деп хабарлайды BBC Sport. Маған мұндай мүмкіндік берілгеніне қатты қуаныштымын. Өткен өтті, бірақ маған осы үш ай өте ауыр тиді. Командалас серіктерім де әрқашан қасымнан табылып қолдау көрсетті. Енді мен де олармен бірге болып ортақ іске өз үлесімді қосқым келеді. Деп ағынан жарылған Туре аңдамай сөйлегеннің ауырмай өлетінін жақсы түсінген тәрізді. Айта кетелік, күз бастала футболшының агенті Дмитрий Силюк клуб басшылығы мен бапкерлер штабын көпшілік алдында сынаған болатын. Басынан сөз асырмайтын Манчестер Ситидің жаттықтырушысы Жозеп Гвардиола мұны жауапсыз қалдырмады. Яя әлеуметтік желілер арқылы өз клубының ұжымынан кешірім сұрауға мәжбүр болды. 6 жыл бойы өнер көрсетіп келе жатқан ойыншысын клуб басшылығы бірден кешіріп алаңға шығарды. Аргентина құрамасының капитаны Лионель Месси өзінің мәрт мінезді екендігін тағы бір мәрте дәлелдеді. Ол ұлттық команданы күзететін компания қызметкерлеріне Аргентина футбол қауымдастығының қарызын төлеген. Аргентиналық Диарио Уно радиостанциясының хабарлауынша, 2018 жылғы әлем чемпионатының іріктеу турнирінде 11 қараша күні Бразилиямен өткен матчтан кейін аргентиналықтар бұл ойында 0-3 есебімен жеңілді. Қауіпсіздік қызметінің 3 қызметкері Мессиге мұңын шағып келіпті. Күзетшілер футболшыға жалақы 5-6 ай бойы алмағанын айтып көмек сұрапты. Осыдан кейін Аргентина құрамасының капитаны дереу әкесімен хабарласып, содан кейін өз қалтасынан қарызды төлеп тастайды. Радиостанцияның хабарлауынша Месси бұл ақпараттың жария болғанын қаламаған екен. Бұған дейін журналистер шілде айында футболшы мен оның әкесін салық төлеуден жалтарған үшін Барселона соты 21 айға түрмеге қамап, 2.5 миллион евро айыппұл төлеуге міндеттегенін жариялаған еді. Соттың бұл шешімімен келіспеген спортшы қуынатынын мәлімдеді. 2018 жылғы әлем чемпионының іріктеу турнирінде оңтүстік америкалық зона бойынша Аргентина құрамасы 5-ші орынға тұрақтады. Енді олар финалдық сайыстарда бағын сынайды. 12 турды өткерген команда 19 ұпай жинады. Бұған дейінгі ойындарда 5 рет жеңіске жеткен аргентиналықтар 2 рет тепе-тең түсіп, 3 ойында жеңілген екен. Мессиден Нью-Йорк Никс ұлттық баскетбол қауымдастығының ойыншысы Кристоф Спортингс те қалысар емес. Ол әрбір блокшот үшін балаларға арналған қалалық Рэнс баскетбол бағдарламасына $500 аударып тұратынын жариялады. ESPN басылымы бойынша ережеге сай қарсыласының шабуылын тойтарған сәттің блокшот деп аталатынын түсіндірді. Баскетболшыдан түскен қаражат Никстің 83 жастағы скауты Бен Джобтың қорына аударылады. Бұл қор бағдарламаға қатысушыларды үйретумен айналысады. Спортингс өзінің қайырымдылық акциясы туралы 19 қараша сенбі күні Нью-Йорктегі баптистік шіркеулердің бірінде мәлімдеген еді. 20 қарашада Атланта Хоксмен өткен кездесуден бастап алғашқы блокшоттар санала бастады. Айта кетелік, 21 жастағы латвиялық спортшы Нью-Йорк Никс құрамында 2015 жылдың шілдесінен бері ойнап келеді. Ойыншының жалақысы жылына шамамен $4 миллион құрайды. Бұған дейін Порзингс испандық Севильяда өнер көрсеткен еді. 2016-2017 маусымында ол тұрақты чемпионатта 12 матч өткізді. Бір ойында латыш жігіті 1.2 блокшот жасайды екен. Шахматтан әлемнің қазіргі чемпионы норвегиялық Магнус Карлсеннің менеджері Эспен Агдейстейн Нью-Йорктегі жарысты ұйымдастырушылардан демалыс бөлмесіндегі камераларды алып тастауды сұрап отыр. Бұл туралы норвегиялық НРК телеарнасы хабарлады. Магнустың демалыс бөлмесінде камера бар жоғынан қаншалықты хабардар екендігін білмеймін, бірақ жарысты ұйымдастырушылармен арадағы келісім бойынша бұл камералар тек төрешілерге орнатылуы тиіс еді, дейді Агдейстейн. Айта кетелік, әлем чемпионы атағына таласқан Карлсен мен ресейлік гроссмейстер Сергей Карякиннің 5-ші партиясы кезінде демалыс бөлмесінен түсірілген суреттер әлем тор бетінде тарап кетті. Әлемдік шахмат тәжі үшін болған 6-ші партияда ресейлік үміткер Сергей Карякин мен норвегиялық әлем чемпионы Магнус Карлсен тең түсті. Бұған дейінгі 5 партияда осылай аяқталған еді. Дегенмен соңғы партия көпке созылмады. Қарсыластар 32-ші жүрістен кейін ойынды доғарды. Негізгі ереже бойынша шахматшылар 12 партия ойнауы тиіс. Егер 12 партияда тең аяқталса, Карлсен мен Карякин 30-ші қарашада тай-брейкке кіріседі. 2013 жылы Карлсен үнді жігіті Вишванатана анан тотып әлем чемпион атанған еді. Араға жыл салып норвегиялық пен үнді шахматшысы қайта кездесті. Бұл жолы да норвегтің мерейі үстем болды. 2016 жылдың наурыз айында өткізілген үміткерлер турнирінде америкалық Фабиана Каруаннан бір ұпай озық шыққан Карякин жеңіске жеткен еді. Ол чемпиондық атағы үшін болған матчты алғаш рет өткізіп отыр.